Армысыздар, қадірменді спорт жанкүйерлері, бүгінгі мінекей репортажымызды әнұраннан бастап отырмыз. Бұл Олимпиад футзалдан Қазақстан чемпионаты еліміздің бас қаласының төрінде Сайран Арена спорт кешенінде жергілікті команда Нұрсұлтан бүгін Ақтөбе қаласынан келген қонақтарды қабылдайды. Бұл 21-ші тур ойыны және осы алаңда екі команда күш сынасып кезекті маңызды үш ұпай үшін таласты жүргізіп көрмек. Қайрат Иманалин команданың капитаны 2-ші нөмірде, Асхат Көлбаев 7-ші, Нұрбек Қарағолып 10-ші, Бекжан Дәулетов 9-ші нөмірде. Мына бір сәтте жақсы мүмкіндік және Расул Қарбаев. Есеп 1-0, Расул Қарбаев бүгінгі матчтағы алғашқы голды соқты. Көріп отырғандарыңыздай, мінекей жылдам соғылған гол, бұл әрине алаң қожайындарына жақсы бір серпін береді. Что касается баллов, давайте сразу, да, статистикой закончим. У Ахтубе 23 очка в активе, у Нурсултана 16. Поэтому здесь преимущество! Расул Карбаев оформляет дубль! В первой половине, да? В первой 10 минутке первого тайма. Ох, какой момент! И Кульбаев забивает! Асхат Кульбаев. Счет становится 2-1. А, кстати, мы забыли, да, отметить Асхата Кульбаева, который, ну, так скажем, успевает везде. Асхат Кульбаев. Қазір енді қателік. Расул Қарбаев. Расул соққы! Расул Қарбаев! Хет-трик атыратан отыр. Расулдың бүгін енді асық алшысынан түсіп тұр десек те болады. Бұған дейін қосалқы құрамда орын алып, екінші төрттікте ойнап жүрген жігіт мінекей Ержан Есаловтың үмітін ақтады. Және сөзсіз бүгінгі ойынның қаһарман десек болады. Атака левым краем. Пытается раскачать Пулатов. Пустые ворота. Егор Дулет. 3-2 становится. 3-2. Очень быстро Актюбинцы отыгрываются. Ну и вы знаете, при таком раскладе абсолютно нет сейчас никакого смысла пятого полевого выпускать. Поскольку это всегда риск оставлять свои ворота открытыми, да? Равон Атантаева мяч отскочил. Ну, здесь... Ошибка Атантаева! Атантаев ошибается! Нужно менять Атантаева. Наверняка сейчас его Ержан Есалов снимет с игры, поскольку уже после той ошибки, когда был забит второй гол, какой-то сбой произошел у Равана Атантаева. Нужно, нужно, нужно сейчас уступить место в воротах. Ахтубе дома сперва уступил 5 марта Аяту, а затем на второй день все-таки 3 очка забрал. Моментище какой сейчас! Едва Жеткербаев здесь мог, да, откликнуться на пас. Рауан Атантаев. Карсластың айбалаңына енді. Қазір енді ортаға ойыс барып соққы жасаймын. Мүмкіндік. Міне соққы. Қанат Жеткербаев өз орнында. Бұрыштама добы. Оң жақ бұрыштан. Асырлады. Егор Нуле. Бағытбек Демешев. Өте қауіпті. Ақжол Дәрбай. Бірақ Бағытбек Демешев. Өз қатесін өзі жуып шайды десек болатын шығар. Шамамен сол Бағытбектің өзі кедерік жасады. Және осы есеп ойын соңына дейін сақталып қалатында сынды. Соңғы секунд ауыттан доп қойынға қосатын. Бурханов. Алға қарай пас. Ия. Сонымен қымбатты көрермен, Нұрсұлтан Ақтөбе командалары арасындағы матч аяқталды. Есеп 3-3. Көргендеріңіздей тамаша тартысты ойын болды.